Ал футболдан Премьер Лига командаларының 15-ші турдағы ойындар аяқталды. Көршілес Тараз командасымен матч өткізген ордабасы ойыншылары 0-1 есебімен жеңіске жетті. Ал еліміздің бірінші лигасындағы оңтүстіктің дерби командалары Қыран мен Мақтарал футболшылары облыс орталығындағы орталық стадионда көш сынасып, 7-сайлықтар жеңіске жетті. Futboldan yıl чемпионатындағы Шымкенттіктер үшін ең мықты қарсылас команда болып табылатын Тараз футболшылары екендігі жасырын емес. Күні кеше ғана ордабасылықтар алаң иелерімен күш сынасып туған шаһарға олжамен оралды. Ойын бастала салысымен жерлестеріміз шабуылға лап қойды. Сұрмергендердің бірі саналатын Артем Касьянов 2-ші минутта қауіпті деген соққы жасап үлгерді. Украиналық жартылай қорғаушының бұл соққан добы қақпа бағанасынан қиыс кетті. Сол мезетте Тараздықтар шында да қобалжып қалды. Жасыл алаңда өздерінің шеберліктерін көрсеткен Виктор Комоковтың шәкірттері соңғы кездері Еуропа Лигасы ойындары қарсаңда өздерінің жаңаша тактикаларымен көзге түсіп жүр. Ал бірінші таймның 4-ші минутында бұрыштама добынан тамаша гол соққан шабуылшы Еркебұлан Тұңғышбаев алғаш болып есеп ашты. Есеп 0-1. Мұнан соң бас бапкер Евгений Яровенконың ізбасарлары қаншама рет Андрей Сидельник қорғаған қақпаға шабуыл жасағанымен еш нәтиже шықпады. Таблодағы есеп ойын соңына дейін өзгермеді. Осылайша ордабасы командасы турнир кестесінде бір сатыға жоғарылап, 3-ші орынға жайғасты. Ал Ақтөбе өз алаңында Астанамен тең ойнаса, Ертіс футболшылары талдықорғандықтарды 1-0 есебімен жеңді. Дәл осындай есеп Шахтер мен Тобыл арасында тіркелді. Атырау командасы болса Қайсарды 2-1 есебімен тізе бүктірді. Көкшетаудың жергілікті ойыншылары Алматының Қайратына 1-3 есебімен жол берді. Енді шымкенттік футболшылар сырт алаңда маусымның 20-сы күні Қайратпен бақ сынасады. Асхат Мырзахметов, Ілияс Жолдас, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.